Құрметті телекөрермендер, Орта Толсын студиясында қонақта Қаратау ауданының бөлім басшысы Қалдыбаев Бауыржан мырза келіп отыр. Амансыз ба? Студиямызға қош келіпсіз. Бірінші кезекте жаңа әкімдеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Я біраз уақыттан бері Қаратау ауданында жаңа басшы тағайындалмаған болатын, десе де енді жаңа басшыларыңызбен жақсы, өтімді, өнімді жұмыс жасауларыңызға тілектеспіз. Бүгінгі таңда біздің негізгі қозғайтын тақырыбымыз дәл осы аудан тарапында коммуналдық салада атқарылып жатқан жұмыстар жөнінде болмақ. Өзіңізге белгілі, бүгінгі таңда барлық аудан әкімдері жаңа формат негізінде халықпен 90 сайын кездесіп, ондағы мәселеге басы-қасында болып, бақылау жүргізіп, шешу жолдарын қарастырып жатыр. Бұл мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес іске асып жатқан жұмыс. Қазіргі таңда біз арнайы сюжет жасағанда байқадық. Қаратау ауданының әкімі де жұмысқа білек сыбана кіріскен екен, күнделікті тұрғындармен кездесіп жатыр. Жалпы бүгінгі таңда аудандағы коммуналдық салада атқарылып жатқан жұмыстарға тоқталып өтсеңіз. Рахмет, Азиза ханым. Құрметті көрермендер, біздің Қаратау ауданына жаңа басшы тағайындалды, жаңа әкім. Рахымберді Жанысбекұлы Мүркіманов. Бұл кісі қазір қала әкімінің тапсырмасына сәйкес тиісті деңгейде барлық халық тұрғындармен жаңа форматта кездесулерін өткізіп, сонымен қатар одан бөлек біз ол кісінің тапсырмасына сәйкес іс-шара жоспарын жасадық. Барлық елді мекен тұрғындары, яғни бізде Қаратау ауданында 24 елді мекен тұрғындары, 24 елді мекен болатын болса, барлық 24 елді мекенге іс-шара жоспарын жасадық. Яғни бірінші танысу, білесіз ол енді елді мекеннің жай жапсарын білместен іс жоспарын жасай алмайды ғой. Сондықтан да іс жоспарын жасау мақсатында қазіргі таңда барлық елді мекендермен қазіргі таңда аралап бір танысып шықты. Сол жердегі айтылған түйткілді мәселелердің бәрін біз түртіп алып арнайы хаттама түздік. Енді сол іс шара жоспарына сәйкес жұмыс атқаратын болады. Сонымен қатар, білесіз, ел президентіміздің бастамасымен жаңа Қазақстан құру, яғни жаңа форматта халық тұрғындарға барынша ашық, барынша жақындасу мақсатында 90-ына бір рет немесе айына бір рет тұрғындармен жиі кездесу, олардың түйткілді мәселелерін шешу мақсатында, олардың айтылған мәселелерін бағытында жұмыс жасау бойынша біз қазіргі таңда бірнеше жерде кездесулер өткіздік. Сонымен қатар бізде қоғам белсенділері құрылды. Қала әкімінің тапсырмасына сәйкес ол қоғамдық кеңес мүшелері деп аталады. Сол қоғамдық кеңес мүшелері де сол елді мекендегі болып жатқан мәселелерді жаңағы әр айда бір рет қала әкімінің алдында кездесіп, сол жерде болып жатқан негізгі өзекті мәселелер төңірегінде сөз қозғайды. Сол жаңағы айтылған мәселелер бойынша іс шара жоспар жасалған кезінде. Бұл бойынша бізде қазір 300-ден аса негізгі осы елді мекендердегі мәселелер айтылған, өзекті деген. Сол мәселелер бойынша қазіргі таңда жұмыс атқарылып жатыр. Сол қоғамдық кеңес бойынша. Сонымен қатар қазіргі таңда бізде сайрам аумағы бойынша бір рет кездесу өтті. Оған жаңағы 12 елді мекен қатысты, қала әкімінің өзі қатысты ол жерде. Негізгі мәселелердің бәрі айтылып, ол жерде қазір іс шараның негізгі бағытына ол бізге түрткі болды. Сонымен қатар енді бұлдай кездесу әлі бізде жалғасын табатын болады. Халық, тұрғындар жаңа әкімді жылы қарсы алды деп жатыр. Біздің тілші арнайы бейнематериал дайындаған кезде жаңағы әңгіме барысында байқалды дейді. Ондай жаңағы ол кісінің алдағы уақытта осы проблемаларды шешуіне сенім білдіргендей көзқарас танытты дейді. Осы кезде енді әзірге енді біз ол кісіні сұхбатқа шақыра алмадық. Себебі аудандағы мысалы қаншама шағын аудан бар, тұрғын алап бар, оның негізгі проблемасымен, атқарылған жұмыспен, жоспармен танысып үлгеру керек деп уақыт еншісіне қалдырдық. Десе де, Бауыржан мырза, сіз бұл салада бірінші жыл емессіз, қанша жылдан бері қызмет атқарып келесіз. Бүгінгі таңда өзімізге белгілі жылыту маусымы аяқталғаннан кейін атқарылатын жұмыс шаш-етектен. Бұл жұмыстар, яғни қысқы жылыту маусымына дайындық жұмысы қай уақытта бастау алады? Өздеріңіз білесіздер, сіздерде мынау Нұрсат мөлтек ауданында жаңа қазандықта бар. Біраз жұмыс жасалу керек қой. Мынау қазір айттым ғой, бағанағы елді мекендерді аралап
әкім танысу барысында бірнеше жерлерде проблемалық мәселелер көтерілді. Ол мынау көбінесе инфрақұрылым мәселелеріне байланысты, жол құрылысы, сонымен қатар мектеп салу мәселесі, сонымен қатар мынау денсаулық сақтау, яғни медициналық орталықтар ашу, сонымен қатар мынау спорттық кешендер салу елді мекендерге. Қала әкімінің тапсырмасы бар, әр елді мекенде бір спорт алаңшасы мен балалар ойын алаңшасы болу керек деген. Сол бағытта біз қазір жұмыс атқарып жатырмыз. Бірнеше елді мекен, шалғай жатқан елді мекендердің жаңағы спорт және балалар ойын алаңшаларын салып бердік. Алайда тағы да осындай елді мекендер бар бізде. Қазір жер қарастырып жатқан жаңағы арнайы оның жер керек қой, үлкенде жер керек спорт және балалар алаңшасын салу үшін. Сондықтан да бұның бәрі біздің күн тәртібімізден түспейді. Оны біз әр елді мекенде бір спорт алаңшасы мен балалар ойын алаңшасын салып беру біздің жоспарымызда бар. Сондай ақ мына көп қабатты үйлерге қатысты мәселелермен де кездесу өткіздік. Кездесу барысында да ол түйткілді мәселелер, ол көп деген коммуналдық мәселелерге байланысты, яғни жер төлеуге су кіреді, жаңағы сыртқы абаттандыру мәселесі, ойын алаңшаларының жағдайы деген сияқты мәселелер бар, бірнеше мәселелер. Бұл бойынша біз арнайы өзіміздің жұмысымызбен күнделікті айналып жатамыз. Алдағы уақытта ол мәселелердің бәрін рет-ретімен, кезең-кезеңмен шешетін боламыз. Сонымен қатар бізде қазіргі таңда ең өзекті мәселелердің бірі қайнарбұлақ саяжайы мен қайнарбұлақ тұрғын алабындағы табиғи газ, ауыз су мәселесі. Осылардың да биыл басталады. Сонымен қатар осы 2023 жылы шешімін табады деп жоспарлап отырмыз. Бұл жерде қателеспесем электр жарығы да әзірге жекеден алады, иә? Иә, жеке меншік. Жаңа құрылыс аумағы бар. Жаңа құрылыс аумағы сол электр жарығын жеке меншік трансформаторлардан алып отыр. Енді бұның бәріне сметалар дайындалған, арнайы жобалар. Ол қаражат керек еді ғой. Қазір қаражатты да қазір таңда қарастырды. Енді ол тек уақыттың еншісінде қалып отыр. Жұмыс атқарылу керек, иә, бұл жерде. Бұл бойынша енді қайнарбұлақ тұрғын алабы мен мынау қайнарбұлақ саяжайы, сонымен қатар сол жердегі аумақтағы, жаңа құрылыс аумағындағы су, свет, газ мәселесі толықтай алдағы осы 1-2 жылдың көлемінде толықтай шешіледі. Енді мынау осы коммуналдық мәселе дегенде, әрине ол инфрақұрылымды да айтуға болады, дегенмен тазалық жұмыстары да басты назарға алынған ғой. Өзіңіз білесіз, қазір әлеуметтік желіде қандай бір жерде қоқыс көріп қала ма, барлығы жаңа суретке түсіретте әлеуметтік желіге әкімдіктің жаңа парақшасын белгілеп тұрып, неге тазаламайсыздар деген сияқты осындай бір айтып жатады. Енді бір ғана қоқысты емес, жалпы толып тұрған қоқысты көрсе де осындай ескертулер айтып жатады. Әрине, бір жағынан мүмкін ол да дұрыс шығар. Қай жерде толған, қай жерде толмаған, оның барлығын жаңағы әкімдік біліп отыра бермейді. Онымен арнайы мамандар жұмыс жасайды ғой. Яғни арнайы бекітілген мекеме болу керек. Біз осыған дейін де бұл тақырыпта бірнеше сюжет дайындадық. Осы кезде қала әкімінің орынбасарының өзі айтып өткен болатын. Әзірге жаңағы мердігер мекеменің уақыты біткеннен кейін осыған дейінгі қазір жаңа мекемені анықтау үшін арнайы конкурс жүргізілуде деді. Дұрыс айтасыз. Мынау әлі анықталды ма жоқ па, сол туралы. Қазір таңда мынау санитарлық тазалық бұл қаланың басты негізгі айнасы ғой. Тазалық болмаған жерде ештеңе болмайды. Енді мынау санитарлық тазалық барлығы мынау мемлекеттік сатып алу конкурсына байланысты болады. Жылда мемлекеттік сатып алу конкурсы өткізіледі. Сол сатып алу конкурсының жеңімпаз болып табылған мекеме осы ауданда санитарлық тазалық жұмыстарын жүргізеді. Алайда өкінішке орай мынау наурыз айынан бері санитарлық тазалық айналысатын мекеме әлі анықталған жоқ. Сатып алу конкурсы әлі жалғасуда. Осы бір 10 күннің ішінде, 10-15 күннің ішінде жаңа шығады деп біз жоспарлап отырмыз. Сондай ақ ол бірақ мердігер, біздегі алдын жұмыс жасаған мердігерлер өздерінің демеушілігінің есебінен қазіргі таңда аптасына бір рет бізге тазалық жұмыстарын атқаруға көмектесіп жатыр. Иә, оған да мен үлкен алғысымды білдіремін. Сондай ақ біз санитарлық тазалық жұмыстарына қоғам белсенділері бар, жастарымыз бар. Сонымен қатар мынау әлеуметтік желіде жаңағы белсенді блогерлеріміз бар. Міне солардың көмегімен бірлесіп сенбіліктер ұйымдастырып жатырмыз. Сенбіліктер барысында қай жерлерде, әсіресе мынау көп қабатты үйлер ауласында, сонымен қатар өзі стихиялық шалғай жерлерде тастап кететін қоқыс қалдықтар бар ғой. Міне сондай жерлерде біз қазір баса назар аударып, сол жерлерді тазалап, барынша мынау тұрғындарға қолайлы жағдай жасау мақсатында сенбіліктер ұйымдастырып жатырмыз. Осы сәтті пайдаланып айтатын едім мен, барлық тұрғындар осы сенбілікке белсене атсалысса екен.
Өйткені тазалық, ол сіз бен бізге емес, барлығымызға ортақ нәрсе. Сондықтан да бұл қаланың тазалығы, қаланың көрікті болуы барлығымыздың ортақ міндетіміз болып табылады. Және айта кететін нәрсе, сенбіліктер барысында биылға біз 5000 түп ағаш көшетін отырғыздық. Көшелер бойларына. Сонымен қатар белсенді біздің аулада көп қабатты үйлерде тұратын тұрғындар аулаларына ағаш көшеттерін отырғызды. Біз оларға жеткізіп бердік, олар өздері сенбіліктерді өткізіп, газон егіп жатыр. Бұның бәрі осы біздің қаламыздың көркеюіне, аулаларының абаттануына өз үлесін қосады. Сондай-ақ айта кететін нәрсе, мынау қазір біздің жоспарымызда алдағы уақытта бірнеше жоспарымыз бар. Енді коммуналдық сала болғаннан кейін айттыңыз оған. Жылу маусымы. Жылу маусымы аяқталды қазіргі таңда. Жылу маусымы аяқталғаннан кейін біздің қайтадан келесі жылу маусымы, яғни 2022-2023 жылдарға арналған жылу маусымы біз дайындық жұмыстарын бастап кеттік. Бұл бойынша біз арнайы сервистік қызмет көрсететін мекемелер бар бізде. 6 мекеме бар. Сығымдау жұмыстарын өткізетін. Сол мекемелердің бәрін шақырып, оларға тапсырма беріп, арнайы 1-ші 42-ке дейін толықтай аяқтауы бойынша арнайы біз оларға тапсырма жүктедік. Қашан бастайды жұмысты? Жұмыстар осы 1-ші мамырдан басталады. 1-ші мамырдан. Оған өздеріңіз куә боласыздар. Кесте қойылған ғой, сонда бауырларымызға. Иә, кесте бойынша жаңағы олар өздерінің жаңағы көп қуатты үйлерін кезең-кезеңмен қуат жылу мекемесіне актпен түзіп өткізіп отырады. Әрқайсысын тиісті қуат жылу мамандары қабылдап алады. Осы кезде енді бізде қазір жауын шашын мөлшері азаятын шығар деген үміттеміз. Өзіңіз білесіз, мынау көктем мезгілі басталғалы толассыз жауған жаңбыр тұрғындарды әбігерге салды. Әсіресе әзірге ирригациялық жүйе мәселесі біздің шаһар бойынша әлі 100% іске аспағандығы белгілі баршаға. Бұл жұмыстарды қателеспесем, шаһар басшысының өзінің жаңа бір жылдық жасаған есебінде, сонымен қатар алдағы жұмыс жоспарымен әр аудан тұрғындарымен бөлісіп есеп беріп жатты. Соның барлығына да қатысып жатқан кезде осы ирригациялық жүйе мәселесі 2025 жылға дейін жұмыс жоспары түзілгендігін атап өткен болатын. Енді оның ішінде Қаратау ауданы бар екені белгілі. Осы жаңағы бір айда жауатын жауын шашын, яғни жаңбыр, бір күнде жауып, қаншама үйдің жаңа ауласында су басқан жаңағы осындай бір оқиғалар орын алған, ол барлығына аян, тұрғындар да білет, сіздер де білесіздер. Осы жұмыстарға да енді нақты мән беріліп атқарылатын шығар. Жаңа әкімнің өзі байқаған шығар, нақты қандай проблеманы бірінші орынға қою керектігін. Толассыз жаңбыр биыл көктемде өзінің жаңағы тосын сыйын көрсетті ғой. Тосын сыйын көрсетті. Бір айтып отқанымыздай бағанағы бірнеше күнде жауатын жаңбыр бір күнде жауып жатқан жағдай болды. Оның бәрін қазгидромет бізге мәліметін беріп отырды. Бірақ бұл бағытта біз жаңағы қарап қалған жоқпыз. Тиісті мекемелермен мынау жауын шашын жауған аумақтарда біз кезекшілер ұйымдастырып күні-түні сол жерлердің суын тазалаумен айналыстық. Енді бұл ирригация жүйелері ғой, барлығы кет жаңағы негізгі түпкі мәселесін шешу үшін ирригация жүйелерін салу керек бізде сол жерлерге. Кей жерлерде ирригация жүйелері бар, бірақ жаңағы контрол клон дейді, жаңағы ол жерлерде жаңағы судың шығып кетуі жағдайлары төмен жаңағы толық жасалмаған аяқталмай қалған. Кейбір жерде құрылыс жүргізіліп жатыр, сондай бір кедергілер бар ғой. Иә, құрылыс жүргізіліп жатыр, ол құрылыс бітпей ол жаңағы ирригациялық суын шығарып жіберуге мүмкіншілік болмай қалған жерлер бар да. Солардың бәрін біз жаңағы кезекшілік барысында толықтай айкөмектен түседі бізге жаңағы су басу жағдайы. Оның үстіне бізде зерделеп шықтық ауданда қай жерлерде. Бізде 27 орында жаңағы су жиналатын аумақтар анықталды. Сол 27 кезекші қоясыздар сол жерге. Кезекші қойып күн түні жұмыс жасап енді тұрғындардың алғыс айтып жатқандары да болды ол бағытта. Алайда мәселені шешу үшін біз қазіргі таңда ирригациялық жүйелерді орналастыру бойынша сметалық құжаттар дайындадық барлық жерге. Енді рет-ретімен болады ғой, рет-ретімен болды. Өйткені қаржыға тіреледі. Қаржыға тіреледі оның бәрі. Ол ауқымды жұмыс. Сондықтан да биылға сол 27 жердің бір 13 жеріне ирригациялық арық салынады. Енді ол 13 жерде отырамыз. Сол ең өзекті деген су жиналатын жерге біз ирригациялық арықтар салып жаңағы мәселені шешсек пе деп отырмыз биылға, келесі жылға. Сонда біз бағанағы өзіңіз айттыңыз, қала әкімінің тапсырмасы бар, мынау ирригациялық жүйесі ғана емес,
инфрақұрылым жүйесі, ирригация жүйесі, мектеп, жалпы әлеуметтік нысандар барлығы 2025 жылға дейін жоспарымыз бар, түзілген. Шешілу керек деген. Сол жоспар бойынша қазір келе жатырмыз. Оны халық түсіну керек, тұрғындар түсіну керек. Ол кісі бүгін қазір деген сияқты талап қояды ғой. Енді мәселе екі түрі бар ғой. Біреуі нақты қазір дәл қазір орындалуы мүмкін. Жаңа мәселе екіншісі рет ретімен кезең ұзақ мерзімді талап ететін мәселе болып бөлінеді бізде. Сол енді ұзақ мерзімді талап ететін мәселелер көбінесе осы инфрақұрылым салалары. Келдің жасадың емес, оны зерттейді, қай жерден шығаруға болады ол суды, оның барлығы білікті маманы атқармаса, егер оны тесте жасаса, тағы да бір жаңағы қателік болып қалуы мүмкін. Зерделену керек ол жер, міндетті түрде. Арнайы мамандар оны жаңағы жобасын жасау керек. Жоба ол жаңағы сараптамадан өту керек. Сараптамадан өткеннен кейін оған сатып алу конкурс өткізіледі. Оның өзі бір 70 күн уақыт алады. Оның бәрі уақыттың еншісінде екендігін біз тұрғындарға барынша түсіндіріп айтып жатырмыз. Иә, кездесу барысында. Иә, кездесу барысында. Алайда өздеріңіз көрсеттік, иә, түсіндіріп бар. Енді адам бес сөз бір емес қой, иә. Әлеуметтік желіде барлығын жазып жатыр. Біз оның бәрін көріп, сараптап, оларға барынша жауап қайтарып жатырмыз. Тағы да айта кететін тұрғындар, қала тұрғындары, біз білеміз, қалада оның ішіндегі аудандағы мәселелерді біз түйткілді барлығына жоба бар. Оның бәрі жоспармен қазіргі таңда түзіліп, кезең-кезеңмен шешу бойынша жұмыс атқарып жатырмыз. Сіздерден өтініш, барлығын түсініңіздер. Біз халыққа барынша қолайлы жағдай жасау бағытында жұмыс атқарамыз. Көп рахмет. Халық пен биліктің арасы алшақтамау керек. Біз қайдаға біз барынша жақындауға тырысып жатырсыздар ба? Тұрғындарға жақындап, ол кісілердің көп рахмет, Бауыржан Мырза, өкінішке орай бізге берілген уақыт та мәресіне жетіп отыр. Дегенмен бұл салада әңгіме өрбітетін болсақ, сағаттап айтуға болады. Тұрғындардың егер қандай да бір сауалдары болса, міндетті түрде Қаратау ауданы әкімдігінің әлеуметтік желідегі парақшасындағы нөмірге хабарласып, WhatsApp желісіне мәселеңізді жазып кетсеңіз болады. Сіздерге міндетті түрде мамандар жауап қайтарады. Ендеше арнадан ауыспаңыздар, алда өзге де пайдалы ақпараттармен бөлісетін боламыз. Нарты барнасы қосылу болсын.